Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Елордада Нұрсұлтан Назарбаев жаһандық ауқымдағы саясаткер тақырыбында халықаралық конференция өтті. Президент жанындағы стратегиялық зерттеулер институты ұйымдастырған шараны хабар агенттігі басқармасының төрағасы, танымал қазақстандық журналист Ерлан Бекхожин жүргізді. Конференцияға белгілі қазақстандық саясаткерлер мен шетелдік ірі тұлғалар қатысты. Олардың қатарында Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы бас хатшысы Пан Ги Мун, Ұлыбританияның бұрынғы премьер-министрі Тони Блэр, Түркияның бұрынғы президенті Абдулла Гүл, Ақштың мемлекеттік хатшысы болған Кандализа Райс бар. Тұңғыш президент күніне орай ұйымдастырылған халықаралық конференция биыл онлайн форматты өтті. Оны хабар агенттігінің басқарма төрағасы танымал журналист Ерлан Бекхожин жүргізді. Ең әуелі еліміздің атқа мінерлеріне сөз берілді. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев елбасының кемеңгер шешімдерінің бірі Астананы арқа төсіне көшіру екенін айтты. Тұңғыш президентіміз тәуелсіз Қазақстан мемлекетін құрып, егемендіктің ең басты тұғырларын тас түйін бекітіп берді. Ең алдымен шекарадай күрделі мәселе кемеңгерлікпен шешіліп, халықаралық құжаттармен бір жола шегенделді. Шекара мәселесі түпкілікті шешілмесе, мемлекеттің тәуелсіздігі баянсыз болашағы бұлыңғыр болады. Оны бүгінде бәріміз көріп отырмыз. Сондықтан елбасымыз бұл үсте дау-дамайға емес салиқалы дипломатияға арқа сүйеді. Бүгінде тұрақтылықтан гөрі тайталасқа жақын жаһандық саясатта елбасын көпшілік бітімгер ретінде де біледі. Көршілдерде болған қақтығыстар кезінде шешуші қадамдар жасаған талай мықтылар мойындайды. Мұны елбасының серіктестері жақсы біледі. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сарабдал саясатының халқымыздың ынтымағы мен бірлігінің арқасында ата-бабаларымыздың ғасырлар бойғы арманы орындалып, біз тәуелсіз ел болдық. Өткен 30 жылда ғасырлық қырвал шаруалар жүзеге асты. Қазақстан Республикасы дүниеде сыйлы да қуатты мемлекетке айналды. Сондықтан біз үшін тәуелсіз Қазақстан мен елбасы Нұрсұлтан Назарбаев егіз ұғым. Бүгінде кей елдер әлі күнге ядролық қаруымен доқ көрсетіп, қауіпсіздік мәселесін ғасырлар бойы шеше алмай жатқаны мәлім. Назарбаевтың ядролық қарудан бас тарту туралы бастамасы әлемдік қауымдастық үшін тарихи шешім болып қала бермек екендігін Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы бас хатшысы Пан Ги Мун баса айтты. Очень важны. Әлем үшін қауіпсіздік мәселесі қашанда бірінші орында. Көпке үлгі бола алатын тұлғалар сирек туады. Нұрсұлтан Назарбаевты ақылды, дана саясаткер деп білем. 500-ден астам жарылыс болған Семей сынақ полигонын жапқан Назарбаевтың бұл қадамы оның беделін өсіре түсті. Бұл оның әлемдегі бейбітшілікке қосқан зор үлесі. Нұрсұлтан Назарбаев конституциялық заңдылықты басшылық қала отырып, түбегейлі өзгерістерді батыл орындады. Ал реформалар қазақстандық қоғамның эволюциясымен тікелей байланысты, әрі дер уағында жүргізілді. Қазақстанды демократияға алып келген бірден бір көшбасшы. Әркез тұңғыш президенттер елдің дамуын жолға қояды, деді Ақштың бұрынғы мемлекеттік хатшысы Кандализа Райс. Бұдан бөлек елбасы туралы Британияның бұрынғы премьері Тони Блэр, Түркияның бұрынғы президенті Абдулла Гүлде жылы лебіздерін білдірді. Бірнеше жыл елбасының кеңесшісі қызметін атқарған қоғам және мемлекет қайраткері Ермұхамет Ертісбаев тұңғыш президенттің берген кеңесін айтып берді. В заключение нам будет всем интересно послушать известного казахстанского политолога и общественного деятеля Ермухамеда Кабиденовича Ертысбаева. Хотелось бы узнать, какой совет вы считаете самым важным в жизни? Я расскажу о том совете, вернее не совет, а напутствие, которое Нурстан Абиш дал мне 11 марта 1995 года. Я стал советником, я утром зашел в кабинет, он лично мне вручил удостоверение. А в это время в Конституционном суде решался вопрос по поводу роспуска парламента. И он мне задал вопрос. Вопрос очень сложный был. Я посмотрел на него, начал лихорадочно соображать, какой ему ответ понравится. И он мне сказал, не пытайся угадать мои мысли, мне это не надо. Говори всегда только то, что думаешь. Бүгінде Қазақстан халықаралық қоғамдастықтың тең құқылы мүшесі, шекарасы шегенделген тұрақты мемлекет. Бұл сөз жоқ тұңғыш президент Назарбаевтың жасампаздығының арқасы. Орта жолдан қайырылмай өзісін аяғына дейін жеткізген сенімді басшының ісі. Шетел саясаткерлері бір адамдай осындай ой пікір айтты. Индира Жылқайдарова, хабар 24.
Қостанай облысында күшейтілген карантин режимі тағы бір аптаға ұзартылды. Аймақта коронавирус инфекциясының өршуіне байланысты осындай шешім қабылданды. Облыста 9 қарашадан бері демалыс және мереке күндері локдаун деп жарияланған. Сауда, қоғамдық тамақтану орындарының жұмыс уақыты қысқартылған. Бірқатар кәсіпкерлік нысанның қызметі тоқтатылды. Облыс орталығынан шыға берсе санитарлық бекеттер жұмыс істейді. Сағат кешкі 10-нан кейін көшеде жүруге тыйым салынды. Такси қызметі де таңғы 6-ға дейін жүрмейді. Шектеулерге қарамастан эпидахуал көңіл көншітпейді. Санитарлық дәрігерлердің мәліметінше вирус жұқтырғандар саны шамамен 7 есе артқан. На 1 ноября и на вчерашний день. 1 қарашыда 13 науқас тіркелсе, күні кеше 87 адам вирус жұқтырды. Әрине инфекциялық бөлімге салмақ түсіп жатыр. Онда COVID-19-дан емделіп жатқандар саны 2 есе артты. Сондықтан карантиндік шараларды жеңілдету жайында әңгіме қозғау ерте. Облыс әлі күнге қызыл аймаққа кіреді. Алматы облысындағы текеліге санитарлық бекет қойылды. Онда полиция, әкімдік қызметкерлері және волонтерлер кезекшілік атқарады. Мамандар кенді шахар аумағына кірген жолаушылардың дене қызуын өлшеп, қайдан келіп, қайда бара жатқаны жайлы сауалнама жүргізеді. Қызыл аймақтағы облыстан келгендер болса, ПТР-тест анықтамасының мерзімін тексереді. Қабылданған қаулыға сәйкес демалыс және мереке күндері қаладағы тамақтану орындары жұмыс істемейді. Сақтық шараларын қатаңдатуға өткен аптада 12 адамнан індет белгілерінің анықталуы себеп болды. Сырқаттанғандардың барлығы үйлерінде оқшауланып, карантинге жабылды. COVID-пен ауырған адам тіркеліп отыр, оның ішінде 9-ы симптоммен. Бүгінгі дейін Талдықорған қаласының инфекциялық больницасында 5 адам емделіп шықты. Қазіргі кезде қалада 40 адам контактіне бар жаңағы. Белгілік симптомсыздары бар. Үйді карантинде 14 күнде дәрігерлердің бақылауында отыр. Ертіс өңірінде тосқауыл бекеттері арқылы ережені елемей, заңсыз өткісі келетіндер саны азаймай тұр. Соңғы 3 аптада 800-ге жуық көлік жүргізушісі кері қайтарылған. Көбінің қолында рұқсат құжаттары, жұмыс орнынан алынған анықтамасы жоқ. Тәртіп сақшыларын балағаттап, карантин талаптарын орындамай жүргендер де баршылық. Полиция көлік жүргізушілерге айыппұл салумен ғана шектеледі. Қазіргі таңда облыс аумағында 12 тосқауыл бекеті жұмыс істейді. Соңғы аптада облыс аумағына 30 мыңнан астам көлік кіріп шыққан. Оғаш мінез танытқан 150-ден астам жүргізуші айыпқа тартылды. Полицейлердің ескеруін құлақ қалғысы келмейтіне жетерлік. Мәселен, жуырда ғана қауіпсіздік белдігін тағуды ескерткен тәртіп сақшысына көлік жүргізушісі қарсылық білдіріп келіспеген. Бұл дерек бойынша әкімшілік кодекстің 667-ші бабы бойынша өндіріс қозғалды. Жүргізушіге 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Австрия астанасы Венада елдегі ең ірі коронавирусқа экспресс тестілеу станциясы ашылды. Ол күніне 15 мың адамды қабылдауға қауқарлы. Мұнда келген әр азамат тест қорытындысын небәрі 10 минутта біле алады екен. Алайда тексеруден өту үшін тұрғындар интернет арқылы алдын ала өтінім беруі тиіс. Австрия билігі 4 желтоқсаннан бастап халықты жаппай тестілеуден өткізеді. Осы мақсатта тек Венаның өзінде 280 бөлімше ашу көзделген. Тестілеуге қажетті ең төменгі температура 15 градус болуы тиіс. Осыдан соң сіз тестті термобоксқа салып 10 минут күтесіз. Кейін өзіңіздің QR-кодыңыз бен әлеуметтік сақтандыру нөміріңізді көрсету үшін соңғы станцияға барасыз. Сөйтіп сізге қағазға басып шығарылған тест нәтижелері беріледі. Ол тәулік бойы жарамды. Шри-Ланкадағы түрмелердің бірінде қақтығыс болды. Салдарынан 8 адам көз жұмып 50-ден астамы жарақат алды. Тәртіп сақшыларының айтуынша тұтқынға лық толған түзету мекемесіндегі бүлікке коронавирус түрткі болған. Қамаудағылар өзге түрмеден қауіпті инфекцияны жұқтырып келген тұтқындардың осы мекемеге ауысуына қарсылық танытыпты. Жалпы Шри-Ланканың кей абақтыларында тәртіпсіздіктер бірнеше апта бойы жалғасып келеді. Жазасын өтіп жатқан азаматтар коронавирус тесттерін көбейтуді айтып, вирус жұқтырған тұтқындарға жаңа изолятор бөлуді талап етіп жатыр. Өйткені соңғы уақытта түзету мекемелерінде мыңдаған адамнан коронавирус табылған. Токио олимпиадасында коронавирусқа қарсы шаралардың шығыны 960 миллион доллар болады. Қаражаттың басым бөлігін Жапония үкіметі бөлуі тиіс. Бұл туралы жергілікті Киодо ақпарат агенттігі хабарлады. Бөлінген қаржы есебінен қосымша медициналық құрал жабдық сатып алынып, тестілеу жүйесі жасалады. Сондай-ақ
Йомиури газетінің жазуынша, Олимпиаданың ұйымдастыру комитеті жазғы ойындарға дайындалуға және оны өткізуге қосымша 1 миллиард 900 миллион доллар бөлді. Бастапқы бюджет 12 миллиард 300 миллион доллар болған еді. Бірақ халықаралық спорт жарысын бір жылға шегеру шығынды көбейте түсті. Атырау облысына қарасты Азғыр өңіріндегі Үштаған ауылын құм басу қаупі төніп тұр. 5 жыл қатарынан құрғақшылық қысқан елді мекенде мал басы да көбейген. Салдарынан ауыл іргесіндегі шағылдың шөбі тақырланып құм көшуіне себеп болды. Бүгінде ұзындығы 5, ені 2 шақырымдай шағыл ауыл іргесіне таяған. Үштағандықтар өз беттерімен әрекет етуге дәрменсіз. Облыс орталығынан 600 шақырым шалғайда ошатқан құмды елдің жай күйін тілшіміз Арыстанбек Кенже біліп қайтты. Ауыл шетіндегі ережептер отбасының күнделікті тірлігі құм күреуден басталады. Ақтоқым мен баласы Бекзат екеуінің құрылғымен алысқанына бір жыл болыпты. Қыса жазы тоқтаусыз жылжып келе жатқан апат үйімізді жұтып қояма деп қорқады. Қазір енді осы үйге кіріп тұр, үй ылғал тартады, стенамыз сүртсайды. Білмей, апат жағдайда тұрмыз енді. Бұл Үштаған ауылындағы 145 отбасының ортақ проблемасына айналып отыр. Әсіресе шығыс беттегі 7-8 үйдің жағдайы аса ауыр. Бірақ ауыл халқының үйренген орындарынан көшкісі жоқ. Себебі қиыр жайлап шетқонған тұрғындар құмды өңірді мал ұстауға қолайлы екенін айтады. Су тегін жердің астынан шығып жатыр былай қарағанда. Ал отынымыз тегін даладан келіп жатыр. Құдайға шүкір қазір газымыз да келіп жатыр. Былай орнымыз жақсы отырған жеріміз тек бізді қинайтын мына қызыл құм. Жол. Басқа сосын мына келетін жан жақтан келетін мына тамақ не солардың жолы қиын болып тұр бізге. Үштаған ауылының естегімен алысқанына биыл 4-ші жыл. Тек биылдың өзінде құмшағыл ауылға 35-40 метрдей екпінде енген сыңайлы. Қазір көріп тұрсыз биіктігі мына тұрғын үйлермен бірдей. Бұрын кеңестер заманы кезінде құмды тоқтату үшін тал теректер отырғызылған екен. Алайда сол жұмыстар қазір 10-15 жылда тоқтап қалған. Соның салдарынан міне электр бағандарының өзі қисайып зорға тұр. Аудан әкімдігімен ол жер зерделеніп 38 гектарды құм тоқтату жұмыстарын жүргізуге келісілді. 10 гектарына қазір бізде жерге орналастыру жұмыстарын жобасын жасатқырып жатырмыз. Жеке кәсіпкер Өтепқалиев деген 1 200 000 теңгеге айналысып жатыр. Сексеуіл егіп құм тоқтату жұмыстарына кірісеміз. Сексеуіл қызылғынға өте төзімді өсімдік, әрі оны тоқтататын бірден бір амал. Бұған дейін Атырау облысының Жылой, Қызылқоға аудандарындағы құм көшкініне қарсы отырғызылған өскіндер жап жақсы нәтиже беріпті. Енді жергілікті билік осы әдісті Үштағанға қолданып көрмек. Арыстанбек Кенже, Амантай Матенов, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау облысы, Азғыр өңірінен. Петропавлда көпқабатты тұрғын үйге қатысты шу шықты. Тұрғындардың айтуынша 2009 жылы жеке кәсіпкер жерді заңсыз иемденіп алған. Сатушы қалалық әкімдік. Осылайша 90 отбасы меншік құқығынан айырылып қалған. Мәселенің мән-жайын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы зерттеп көрді. Мына бір үйде 90 отбасы тұрады. Бұл баспана кезінде қарапайым жұмысшыларға берілген. Былтырдан бері олар 5 қабатты үй орналасқан жердің сатылып кеткенін біліп, саруайымға салынып жүр. Бұл жердің пайдалану мақсатына шекте қойылған. Ол осында тұратын әр адамның үлесінде. Заң бойынша көпқабатты тұрғын үйдің астындағы жер мүлде сатылмауы тиіс. Бізден ешкім де сұраған жоқ. Үй тұрған 13 соттық жер жеке кәсіпкердің атында. Ол оны 2009 жылы қалалық әкімдіктен сатып алған. Шенеуніктердің айтуынша бұл мәселе кезінде комиссия отырысында қаралып, келісім шарт жасалды. Бұл жалпы үлескерлік меншіктегі жер. Кәсіпкер жеке тұлға ретінде өзінің 12 шаршы метрін шығарып алған. Ал акт барлық аумаққа беріледі. Сан соғып қалған адамдар меншік құқығынан айырылды. Яғни біреудің жерінде тұрып жатыр деген сөз. Заңгер Владимир Комаровтың айтуынша, жер заңсыз сатылған. Сатылған соң кадастрлық нөмірі де қате берілген. Біріншіден бұл учаске бөлінбейді, екіншіден ол мемлекеттік емес, яғни жергілікті атқарушы органның оны сатуға құқығы жоқ. Ал тіркеуші орган қызметкерлері кәсіпкерге көп қабатты тұрғын үйдің астындағы жерді түгел жазып жіберген.
Бұл мәселе бойынша прокурорлар тексеру жүргізіп заң бұзушылығы анықтады, бірақ ешкімді жауапқа тарта алмай отыр. 11 жылда жерді сатып жіберген шенеуніктер ауысып кеткен, ал қазіргілері тұрғындарға бәрін өздерін түзетіп алыңдар деп отыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов және Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Премьер-министр Асқар Мамин Шанхай ынтымақтастық ұйымының үкімет басшылары кеңесінің онлайн отырысына қатысты. Тараптар сауда-саттық мәселесін тілге тиек етіп, індетпен бірлесіп күресу жолын қарастырды. Асқар Мамин ұйымның азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ынтымақтастық бағдарламасын қайта қарауға шақырды. Ол агроөнеркәсіп кешені саласындағы инвестициялық және инновациялық байланысты арттыру жөніндегі нақты шаралармен толықтыруды ұсынды. Асқар Мамин қазіргі құжатта ұйымға мүше мемлекеттердің мүмкіндіктері толық ескерілмеген тілге тиек етті. Жиын қорытындысы бойынша жоспар бекітілді. Ұйымның келесі отырысы 2021 жылы қараша айында Елордада өтеді. Елімізде мұнай-газ машинасын жасау саласында халықаралық орталық құрылады. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша аталған келісімге бүгін қол қойылды. Салтанатты рәсімге премьер-министрдің орынбасары Роман Скляр, энергетика министрі Нұрлан Ноғаев және саладағы жауапты мамандар қатысты. Орталық жұмысының мақсаты жаңа өнеркәсіптік кәсіпорындар мен сервистік орындар ашу. Инвестициялық қызметті қолдау арқылы мұнай-газ саласы үшін тауар өндірісін дамыту. Бұл бастама арқылы отандық тауар өндірушілерге қосымша қолдау көрсетіледі. Орталықты құру кезінде Shell және Eni компанияларының тәжірибесі ескеріледі және мұнай-газ жобаларының операторлары қаржыландырылады. Машина жасау саласында жұмыс істеп жатқан сол заводтарды, заводтар басқа да мұнай-газ саласындағы құрал-жабдықтар шығаруға мүмкіншілік береді. Және де импортпен келіп жатқан машина жасау құрал-жабдықтар мен компоненттерді қысқартып, өзіміздің елде сол өндірістерді шығаруға, сол өндірістерді өзімізде біздің елде дамытуға мүмкіндік береді. Ақтөбеде биыл жаңа жылдық безендіруге қаржы қарастырылмаған. Жергілікті билік бюджет қаражатын үнемдеуді дұрыс деп шешіпті. Алайда шаһарға мерекелік көңіл-күй сыйлау ұмыт қалмайды. Бұған дейінгі жылдары сатып алынған шыршалар мен ойыншықтар қолданылады. 2018 жылы облыс орталығын безендіруге жергілікті бюджеттен 45 миллион теңге бөлінген. Бұл сомаға 4 шыршаның ойыншықтары алынып, түрлі мерекелік жарықтандыру жүргізілді. Ақтөбе қаласында жыл сайын шамамен 50-ге жуық шырша орнатылады. Олардың дені жергілікті бизнес нысандарына тиесілі. Биыл да кәсіпкерлер тарапынан қолдау болады деп күтіліп отыр. Сақталған алдыңғы жылғы, оның алдыңғы жылғы келе жатырған, яғни шыршалар, ойыншықтар, безендіру бұйымдары қойылатын болады қала бойынша. Егер демеушілердің қатарынан қаражат бөлінсе, көмек көрсетіліп жатса, онда көрсетілген жерлерге қойылатын болады. Қалибек Қуанышбаев атындағы театр жаңа ғимарат сахнасында Абай спектаклін қоюға дайындалып жатыр. Пандемияға байланысты шектеу болары анық, дегенмен өнер ұжымы көрермендерін қуантуға асығып отыр. Санаулы күн бұрын театрдың жаңа қонысын елбасы ашып берді. Аумағы 22 мың шаршы метр болатын зәулім ғимаратта шығармашылық өкілдеріне барлық жағдай жасалған. Театрға барып қайтқан тілшіміз тарқатсын. Қалеке театрының қос саңылағы Болат Ыбыраев пен Бақыт Исабекова жаңа залды көрсетіп жүр. Өнер адамы әдемілікті сүймей ме? Ал бұл зал өте әдемі. Сәулеті келісіп, шамдары жарқырап тұр. Олар бұл қуанышты көп күтіпті. Театрдың ескі ғимаратында мұндай жағдай жоқ. Елордадағы Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық музыкалық драма театрының ашылғанына 30 жыл болды. Өнер ошағы тәуелсіз елмен бірге жасап келеді. 91 жылы тұсаукесерінде Мүсіреповтың Ақан сері Ақтоқтысы қойылса, Бақыт Исабекова сол Ақтоқтының рөлін сомдады. Бұл театр елбасының арманы болатын, дейді актриса. Керемет бізге берген уәде. Бүгінгідей мен құлағымда, мінекей қазір осы қазақ театрын ашамыз. Сіздерге болашақта үлкен ғимарат салынады. Мен сіздерге уәде беремін, деді. Міне сол уәде бүгін орындалды. Біздің қуанышымызда шек жоқ. Ең бірінші халық қуанды. Жаңа театрда екі зал бар. 800 көрермен спектакль тамашалай алады. Бірақ бастапқыда карантинге байланысты шектеулер болады.
Жалпы пандемия кезіндегі қиындықтарға қарамастан, өнер ұжымы дайындықты тоқтатпаған. Адам санын шектеп, санитарлық талапты сақтай отырып, көрерменге ұсынар дүниені пысықтаумен болған. Жаңа ғимаратқа орналасқан соң, жаңа премьераларды сахналай бастайды. Біздің енді өзі творчествалық жұмыстың спецификасы бөлек қой. Үлкен спектакль алынғанда сол кішкенелгі. Бөлім-бөлім болады, кусок-кусогымен де режиссер. 4-5 актердан шақырып отырады, 5-6-6-тан шақырып отырады. Сөйтіп біз оған қарап әлгі үйде жатқан не болған емес. Өйткен өнер деген бұл мәңгілік қозғалыс қой. Қозғалыс болмаса, сахнада тіршілік болмаса, өнердің өзі қозғалыссыз дамымайды ғой. Аумағы 22 мың шаршы метр болатын үш қабатты зәулім ғимарат заманға сай жаңа технологиямен жабдықталған. Үлкен зал, камералық зал, көркем галерея мен мейрамхана және мәжіліс бөлмесі бар. Ғимараттың салынуы бір жыл 9 айда бітті. Норматив бойынша бұл өте жақсы көрсеткіш. Негізі ғимарат деген кем дегенде 2 жылда салынатын дүние. Сондықтан да бұл еліміздегі бір рекордтық көрсеткіш десек те болады. Талантты режиссер Жақып Омаров іргесін қалаған. Нағыз актер Қалибек Қуанышбаевтың атын алған. Кезінде Әзірбайжан Мәмбетов жетекшілік еткен үлкен ұжымның алдағы жоспары ауқымды. Репертуарында күрделі классикалық туындысы көп театр енді жандана түспек. Оған қолайлы жағдай бар. Ақсәуле Байменшина, Ерзат Зайтхан, Хабар 24. Қарақат Башанова ән өнерінде жаңа туған жұлдыз. Кеше өнерлі өрен Junior Eurovision халықаралық ән байқауында екінші орынға қол жеткізді. Қаршадай қыз өзінің ғана емес, күллі қазақ елінің мерейін үстем етті. Бүгін жастарын хабар агенттігіне қонаққа келді. Қарақат үшін бұл жайғана ән емес, аңсау еді. Өмірден өткен әкен аңсау. Сол сағынышы қаршадай қызды үлкен сахнаға алып шықты. Әнді тыңдаған әр адам оның жұдырықтай жүрегіне қатқан шерді сезді. Бәлкім сын сағатта оған қуат бергенде солма дедік. Халықаралық байқауда жүлдегер атанған жастарында кешелі бері құттықтап жатқандар көп. Ендіше, Қарақат өзінің ғана емес, күллі қазақтың мерейін өсірді. Ал бүгін хабар агенттігінің басқарма төрағасы Ерлан Бекхожин арнайы кездесіп, лебізін жеткізді. Вот этот хрупкий ребенок заставляет весь мир говорить о Казахстане уже во второй раз. Бұл кішкене балақай Қазақстанның атын әлемге егіледі. Былтыр Ержан Максим, бұл міне Қарақат. Осы екі балдырғанның арқасында Европа мемлекеттері Қазақстанға ересектер Евровидениесіне қатысуға рұқсат алу үшін петиция жариялады. Балам дейтін ел болмаса, елім дейтін бала қайдан болсын. Сайыста сынға түсетін өреннің өнерінен бөлек, артындағы жұртының жұдырықтай жұмылуы маңызды. Былтыр Ержан Максим қатысқан тұста дауыс саны жетпей, жеңістен қол үзіп қалғанымыз есте. Десе де биыл қазақстандықтардың белсенділігі өскен, тіпті шетте жүргендері де шет қалмапты. Көп мемлекеттер атсалысып, сол жерде дауыс беріп жатты. Мен айтатын, қазақстандық азаматтар шетелде жүрген өздерінің дауыстарын беріп отырды. Елшіліктердің, біздің дипломаттар, әріптестеріміз де, балалары да, жанұялары да, біздің жас студенттер де бәрі белсенді болып дауыс берді. Енді білесіздер, бұл да үлкен дәреже, екінші орын. Қарақат балалар Евровидениесіне бірден топ ете қалған жоқ. Ұлттық кезеңнің өзі тартысты өткен айту керек. Оған 700-ден астам өрен қатысты. Әр қайсы бір-бір үйдің еркесі, мақтанышы, бірақ үлпершекте Қарақат бірден көзге түсті. Қазылар алқасын талантымен баурап алды. Жаны нәзік қыздың бойынан қайсарлықты да байқадық. Бас жүлден алмаса да мойымай өнердегі жолын жалғастыруға ниетті. Мен әрі қарай музыкамен айналысатын болам, және де өзімнің мектепте сабақтарым бар. Қазір көңіл күйім жақсы. Бұл біздің Қазақстанымыздың ортақ жеңісі деп ойлаймын. Және де осындай үлкен халықаралық ән байқауын ұйымдастырып жатқан хабар телеарнасына алғысым шексіз. Айта кетейік, Қазақстан әлемдік деңгейдегі ән байқауына осымен үшінші мәрте қатысып отыр. Оған хабар агенттігінің Европалық хабар тарату одағына мүше болуы жол ашты. Жыл санап жоба әлеуметтік сипат алып, талантты жастардың танылуына баспалдақ боларына сенеміз, дейді ұйымдастырушылар. Назерке Тоғжан, Ержан Қанапияұлы, хабар 24. Қолда бар ақпараттар легі осымен тәмәм. Амандықта қайта жүздескенше, сау болыңыздар.